бай, қуатты болайық. Алатау баурайындағы Алматы шипажайының басшыларына бүгінгі хабарымыздың сапалы болуын жасаған ықпалы үшін алғыс айтудан бастағанда жөн көріп отырмын. Ендеше бәріміз тағы да бай, қуатты болайық. Бүгінгі қонағымыз бір-ақ сөзбенен ел жақсы танитын аяулы азамат, академик, ғалым, қоғам қайраткері Оразалы Сәбден. Қош келдіңіз, Ореке. Қазақта сөз бар, жігітке жеті өнер де аз деген. Сіздің тағы бір сегізінші өнеріңіз болды, ол жігіт қалпыңызды сақтап, жетпіске келуіңізді оныңда өнер деп есептеймін мен. Бұл мақтау емес. Ал мадақтаудың неше бір жолын естідім. Бір мезгілде халықаралық 3 алтын медаль алғаныңызды білеміз. Ендеше таратыңызшы, ол қандай медальдар? Не үшін? Енді ол реклама болады. Болсын. Болсын. Жетпістен кейін рұқсат. Енді мен өзім күтпеген жай. Бір алтын медаль, бұл Саймон Кузнес, лауреат Нобелевской премии, Нобель сыйлығының иегері Саймон Кузнес деген кісі Америкада. Ол өз өмірден өтіп кеткен. Соның атында дүниежүзілік алтын медаль жасаған. Соның жетінші нөмірі екен, мынау әлемдік цивилизацияға қосқан үлесі деп еңбектеріме соны берді. Еңбектеріңіз ағылшын тілінде аударылған ғой? Иә, ағылшын тілінде шықты әрине соған. Екінші ол дүниежүзіне белгілі Вернадский. Ол ноосфера, биосфера, космос. Енді заман сол Вернадскийдің заманы болады. Мұнай, газымыздың бәрі бітеді. 40-50-60 жылда. Бүкіл жаңалықтың бәрі космостан келетін болды. Міне күн сәуле түсіп тұр ғой қазір. Міне энергияның бәрі космостан алынатын болады. Бүкіл. Ана кітапта бір жерде көрсеттім. Мынау жазылып тұр. Міне космический зонд. Міне осы космический зонд арқылы түсетін болады. Міне сол Вернадскийдің ордені. Вернадскийдің. Содан кейін лауреат Нобелевской премии Леонтьев деген кісі болған, ол украинец, бұрын кетіп алған экономист өзі Америкаға. Соның атын алтындағы жаңағы күміс медаль деп аталады. Онда алтын жоқ, күміс медаль. Солай өсірдеткен солай. Бұл да дүниежүзілік экономикалық дамуына қосқан үлесі дегендей. Мен осы жағдай, мен өзімде бұны басында білмей қалдым. Кейін ғалымдар келген уақытта сол жасаған. Бірақ бұны беретін бір адам емес. Жаңағы біздегі сияқты. Бұл қоғамдық үлкен ғылыми қауымдастық дүниежүзілік. Солардың жаңағы пікірлерін алатын көрінеді. Сөйтіп жасалатын дүние. Бұл жерде, бұл айтқанда, нағыз демократия. Бұрсақ, құтты болсын тағы да. Ал енді мен білемін, бірінші рет емес, қазірде сондай сапардан оралдыңыз, ауық-ауық үлкен киелі жерлерге барып зиярат жасау бір міндеттерін атқару, парызыңызды өтеп жүру әдісіңіз дейміз ба, сондай бір қасиетіңіз бар. Бұл не? Бір белестен өткеннен кейін өзімше ойланып, толғанып, Арыстан баптан бастап, отырар халықаралық музей, Арыстан баб, Ахмет Яссауи кесенесі, сонда жатқан әруақтарға сәлем беріп, былай айтқанда тәжім етіп, сонан кейін бері қарай мынау Қаратауды аралап, Бәйдібек атамыз жатқан жер, ол кісінің сыланды жері, аналарымыз, оның бір жағында бөлек жатыр, домалағана, бәріне не керек, қайттым. Толып жатқан дүниелер бар, ластанып қаған. Білімнің де, ғылымның да сапасы түсіп кетті. Толып жатқан мәселе. Соны сыпыратын бір жақсылап тұрып. Сыпырғыш керек. Бұл сыпырғыш әрине табиғатты да тазалау керек. Табиғатта қоқыстанып кетті. Көрдіңіз ба? Сонда бұл сыпырғышқа ілінетін.
рухани құндылығыңыз, табиғатыңыз, экономикаңыз, бүкіл адам мен қоғамның арасында қатынас. Академик Оразалы бауырымыздың бүгінгі қазақ қоғамындағы өзі қадірлейтін үш адамның, мүмкін үш ғалымның аты жөнін атаңыз десем, кімдерді атайсыз? Мен айтайын дегенім, бұл жерде Абайдың толық адамы есіме түседі. Менің толық адамым ол кеше ғана өмірден өткен Салық Зиманов. Заңғар ғалым, өзі заңгер, өзі заңғар, сондай керемет кісі. Ондай тұлғалар тарихта өте сирек кездеседі. Ал енді принципшілдігіне келетін болсақ, осы қырқып түсетін сөзімен де ісімен де ол Тұрсынбек Кәкішевті айтарым мен. Ал тағы бір адамды айтқым келсе, ол кеше ғана өмірден өткен тағы да ол Белгір ағамыз. Нағыз қазақ ол Белгір. Міне осындай азаматтарды айтуға болады. Үлкен рахмет. Сіз үш мәрте ма депутат болдыңыз, е? Төрт мәрте депутат болдыңыз. Анау ар жағымдағы әлгі бірінші депутаттықты біз мәжіліс деген жоқпыз ғой. Екі депутаты жоғары кеңес болды. Жоғары кеңес болды. Екеуі мәжіліс деген. Екеуі мәжіліс. Дұрыс. Бірнеше ғылыми институты басқардыңыз. Ректор болдыңыз. Қолыңызда біраз тетіктер болды ғой дегенім ғой, рычаг. Не тілмірдіңіз? Енді бір сөзбен айту оны бір сөзбен айту қиын, бірақ қысқа айтайын. Егемендігіміз алғалы 26 жыл ма? 26 жылда 30-дан астам концептуалды жай емес. Концептуалды ұсыныстарды ел басына өкіметке жібердім. 30-дан астам. Бұл не деген дейсіз қой? Оның біраз ісқасты, біраз алда ісқасу кезең күтіп отыр. Ол бірінші қазақ жастарын, қазақстандықтарды шетелге оқыту бағдарламасы. Міне содан басталды. Көптеген нарық жүйесінде бағдарлама, кіші кәсіп, инновация, экономиканың дамуы, сөзінің қысқасы жеткілікті. Менің арманым өкімет болсын, елбасы болсын арқылы осы ұсыныстардың іске асыруында. Абайды зерттеуіңіздің ар жақ бер жағы немен сіздіріс? Абайды зерттеу былай. Мен енді әлемнің 60 мемлекеттерін аралағанда қарасаңыз жайнап тұр Европа мемлекеттері. Түссеңіз де, самолеттен көрсеңіз де. Барлығы бар. Біз дүниежүзінде ең бай мемлекеттің біреуіміз. Ол жағына экономист ретінде мен көп нәрсе айтуым болады. Сол бай мемлекет болып, нағып біз Абай айтпақ шеңгелдің үстінде отыруымыз керек. Сенің бай қуатты болатын бағдарламаң негізгі идеясы, мен айтып отырмын. Бай мемлекеттердің халықтарды халқы бай болу керек. Жеке миллиардер емес, жеке байлар емес, халық бай болу керек. Халықтың сапалы өмір сүру деңгейі. Міне осы жағдайға келген уақытта әрине қатты қынжыласың, қатты ойланасың. Осының шешімін табу қай жақта деген уақытта мен Конфуцийді қарадым, Нострадамысты қарадым, басқа гениелерді қарап Абайға келіп, Абайдың поэзиясы, прозасы, қара сөздері бәрін келіп, Абайдың гений екенін 70-ге келгенде енді ғана түсіндім. Бүгін күн тәртібінде өткір тұрған ең басты мәселе не деп ойлайсыз? Әлемдік кризистен қалай шығу? Қазақстан өркениетті елдің қатарына қосылуға бола ма? Соны қандай қадамдар жасалып жатыр? Міне ең маңыздысы осы. Ал енді қазіргі не қымбат дегенде мен айтайын сізге, ол идея қымбат. Идея, жобалар қымбат. Қазір істі сөзбен емес, нақты-нақты жобаларман жасау керек. Мемлекетті басқарудың жаңа парадигмасы. Сізге қымбат деп отырсыз ғой, міне қымбат дүние осы. Мемлекетті басқарудың жаңа парадигмасы. Ол қандай парадигма? Ол төрттік спиральмен басқару.
төрт спираль деймін. Қандай спираль дейсіз қой? Бізде не қазір бар? Бізде былай. Мен мемлекет, сен бизнес. Мемлекет пен бизнестің арасындағы жүйе қазір қалыптасып, сол мәселені жасап атыр. Ол орысша айтқанда государственное частное партнерство дейді. Атамекен мен, үкімет солай, бизнесмендермен солай. А шетелдерде үштік спираль шетелде. Мемлекет, бизнес жаңағы, үшіншісі ғылымның жетістігін іске асыру. Технология ретінде, заводтарда іске асыру. Ол жағынан біз ақсап тұрмыз. Ашығын айту керек. Ақсап тұрмыз. Бар, ақсап тұрмыз. Төртінші менің спиралым. Төртінші ол сіз. Қоғам. Қоғамның қажеттілігі. Сізге не керек? Қоғамға не керек? Соның қажеттілігі. Бұны шетелдерде әлеуметтік инновация дейді. Мысалы, Скандинавия мемлекеттеріне 5-6 жыл болды бұл қатты дамып келе жатыр қазір. Міне, төрттік спиральмен басқару жүйесін жасап жібердім. Жібердім. Бұл, былай айтқанда, үйдің төрт қабырғасы. Үй, жаңбыр өтпей, ол үйде балашаға отыру үшін үйдің төрт қабырғасы образында айтқанда. Оның екі қабырғасы бар бізде қазір. Үшінші қабырғасы қалт-қалт етіп тұр, ғылымның жетістігі нашар. Білімнің жетістігі нашар. А төртінші әлеуметтік жағдай. Әңгіме менің жаңа төрттік спиральды қалай іске асырамыз. Соны мен қатты ойланып, кейінгі үш ай бойы мынау кітапты жазып шықтым. Соның мен жаңа берген қатымның енді механизмдерін жаздым, тетіктерін жаздым. Мысалы, идея мынау болады, мен оның іске асыру жолы. Іске асыру. Мысалы, үкімет не істеу керек? Мысалы, мемлекет не істеу керек? Бизнес не істеу керек? Ғылым білім не істеу керек? Әлеуметтік жағына не істейміз? Соның мына тетіктері тұр. Бәрі даяр жоба. Мен мақтанбай қояйын, қазірше дүниежүзінде бұндай жоба жоқ. Дүниежүзінде жоқ. Тұр осындай жоба жоқ жасалған. Бұның ішінде мысалы бір кіші кәсіпті алайық. Бизнес деп отырмыз ғой. Міне жерде 9 жоба бар кәсіп бизнес бойынша. 9 жоба жасалды міне, 9 жоба. Бір бизнеске 9 жоба жасалды. Міне сізге жауап берейін. Сіз медиа сферадасың. Қазір телевизорды ашайық. Телевизорды ашайық. Қазір ашып қалыңызшы. Тек би, ән, күй, көңіл көтеру. Ашып қалыңыз телевизорды қазір. А мына жобада айтам мен. 9 жобаның біреуі. Телевизорды ашып бір каналды ашқан уақытта, бір каналды. Ол каналда азаннан кешке шейін тек бизнесті беру керек. Міне ауылдың азаматы. Қалай кіші кәсіп жасайтын білмейді ол. Мен телевизорда отырып айтам. Сіз бизнес планды былай жасаңыз. Сіз ана жерден кредитті былай алыңыз. Сізге құқықтық мәселесі былай консультация. Бөлім бөліммен кредит несиені қалай аласыз. Қазір мына Каспи банкіне барыңыз. Паспортың шетін шығарсаң, бұл сізге пәле миллион ақша береді. А ертең сіз қарызға отырасыз, оның басы қатпайды оған. Сондықтан да Қазақстанның 5 миллион халқы кредит алып, несие алып отыр. А оның қанша миллионы қайтарамай отыр. Нағы мынау субсид деген мәселе, басқа мәселелер өзіне қол салу қайдан шығып атыр? Ол әлеуметтік жағдайдан, социалды инновация дейміз, жаңа төрттің біреуі, ең үлкені. Ол шешілмеген мәселе бізде қазір, ашығын айту керек. Міне соны мен осы жерде бір жобаның өзі сізге жақындау жобаны айтып отырым. Әлі күнге шейін Қазақстанда ондай жоба жоқ. Бүгінгі қазақ ғылымының ішкі мәдениеті, қазақ ұлтының ішкі мәдениеті қайдан келді? Осыны түсінетін деңгей бар ма? Біз, енді мен қатты айтсам кешірім сұрайым әрине, бәрі салыстырмалы, кейде менде мынандай ой туады. Осы жұмыстарды жазып отырғанда қараймын ғой енді. Ой, осы біз білімсіз ел болып баратқан жоқпыз ба деп. А білімсіз елді басқару жеңіл. Оны да білімсіз адам басқарады ғой. Міне қиын осында болып тұр әңгіме. Сапаны қараңыз. Ғылымның сапасы, білімнің сапасы өте төмен. Өте төмен. Кеше ғана мен ауыл жақта болдым. Асанбай Асқаровтың осы бір апта бұрын памятнигін қойыпты бір мектепке берді. Ескерткішін. Сонда шығып бірақ мұғалымға ақсақал айтады.
кеше ораза ашқанда мен ақсақалдарыма отырдым. Сізді ойламаңыз, мынау идеяның бәрі просто ана жақтан келе салады деп. Ол жалаң аяқ жүрген топырағына барып, сояқтың исін көру керек. Соның ақсақалдарына сөйлесу керек. Сол ақсақал айтады. Айналайын мынау Асан Басқарсы ескерткішін қойыпты, шығып барыққан мұғалымдан мынау ол ескерту 3 жыл болып тұрғанына, кеше ғана ашылған. Сонда мынау не тұрған ескерткіш десем, білмейді дейді. Міне, егер мұғалым білмесе, мысалы, а бала қайдан білсін? Бір мысал ретінде айтып отырмын ғой. Сонда айтайын дегенім, біз білім жағына, сапа жағына, ғылым жағына өте сақ болуымыз керек. Ал енді біз 30 елдің қатарына қосыламыз дейік. А қалай қосыласыз, мен сізден сұрайын. Кім жауап береді деген осыған? Бәрі айтады, қосыламыз, қосыламыз дейді. Мен жауап берейін сізге. Ал. Міне, 11 жыл болды Давос форумының глобалды бәсекелестік тізімі шығып жатыр. Жылда Давос форумында президенттерден бастап, өкіметтен бастап, бизнесмендер, бәрі саясаткер, бәрі барады. Дүниесінің қайда баратқанын ақылдасады. Қай мәселеге басымдық беруін ақылдасады. Сөйтетті, тізім бар. Қазақстан қай жерде, Қырғызстан қай жерде, Ресей қай жерде деген мысалы. Сонда жазылып тұр. Ең глобалды индекс бойынша бәсекелестің біз 53-ші орындамыз. Ореке, егер де біздің бүгінгі ғылым-білім жүйеміздің нашарлығын мойындап отырған Орекеге, мына жасап отырған ұсыныстарды орындау мүмкіндіктерінің аз екендігін ойластырды ма? Біздің бүгінгі мүмкіндігіміз, біліміміз, ғылымымыз осыны іске асыратын шамада ма? Бұл ескерілді ма? Жоқ әлде бұл жалпы бізде ғылымда былай болу керек. Бәрі ғалым болғаннан кейін ғылыми дәлелдеу керек, ғылыми дәлелмен. Бұл іске асыруға мүмкіндік бар болғаннан кейін мен оны жасап отырмын. Ол бір. Бұны жасау үшін бірінші саяси ерік керек. Политический воля дейді. Білдіңіз бе? Ол үшін мынау өкімет, парламент, президент әкімшілігі мына мәселені алдымен өз терең түсініп, саяси ерік беру керек. А саяси ерік дегеніміз, ол мысалы айтайық, ғылымға қанша қаражат беру керек мысалы. Израильде 4,5%, Европада 3%-ден жоғары, 3,5% Америкада, ұлттық табыстан. Бізде қанша? Бізде 0,15%. Ол қанша? 20-30 есе төмен. Мен сұрап атқан жоқпын ғой, 20 есе бер деп. Ғылым жүру үшін, жаңа сіз айтпақшы, мүмкіндік деп отырсыз ғой. Кем дегенде 1% болса, қазір жақсы жүрер еді. Бірақ пайыз болса, ертең 1,5% болады, одан кейін 3%-ға шейін апару керек. Жүйемен. Біз сол келе жатырмыз, әлі келе жатырмыз. Мен сізге айтайын. Біз егемендік алған уақытта ғылымға берілетін ақша 0,68% етін. Қазір 0,15. Сол уақытта ғылымда 45 мың ғылыми қызметкер істейді. Оны біз 12 мыңға шейін түсірдік. Қазір 18 мыңға көтеріліп келеді аздап. Әлі де 2 есе төмен. А сіз ойлайсыз, сонда қалай іске асырамын деп ойлайсыз? Сол үшін ғылымға қаражатты аямау керек. Онсыз да қазір енді мынау кеше ұлттық академияның жиналысы болды. Қарасам, алдын қатарда 80-нен 70-тен асып 80-нің ақсақалдары отыр. Артқа қарасам, жастар. Ортада ешкім жоқ сияқты. Ертең ақсақалдар кетсе, соған бізде кеп қалдық мысалы. Артымызда кім басады? Мен содан қорқам. Қасымызда кім бар? Мысалы? Идеялас. Кеше, Құдайға шүкір екен, кеше конференция жасадық. Тағы да мен сізге айтайын. Бізде конференция былай. Тарих болса, тарихшы болса тарихтан жасайды. Әдебиет болса әдебиеттен жасайды. Экономикадан жасайды. Мен кеше конференция жасадым. Тарихта бірінші рет Қазақстанда. Настика наук дейді. Көп пәндердің қосылуынан жасадым. Ғасырдың 9-ында
бір сала, бір біліммен алысқа кете алмайсыз. Білімдерді көп білімді ұштастырып алғанда жаңалық шығады қазір. А бір саламан жаңалық шығу кем деген болады. Себебі ол жаңалықтар көп шықты. Міне қазір біздің, былай айтқанда, дүниенің дамуы ол интеграциялық идеялармен. Нағыз евразиялық идея деп отырмыз елбасының. Бұл интеграциялық идея. Батыс пен шығыстың басын қостыру. Біз былай айтқанда, мен қазір есіме түсіп кетті, айтайын. Жалпы тарихты алсақ, тарих бізге екі мүмкіндік, екі шанс берген екен шығыс халықтарына. Оған Қытай да кіреді. Соның бірінші шансты біз жоғалтып алдық, кетті. Бітті. Екінші қазір шанс болып отыр біз. Егер екінші мүмкіндікті жіберсек біз, онда жаңағы 30 елдің қатарына қосылу деген мәселе бар ғой. Міне соған кіремей қаламыз деген уайым бар. Не себепті дейсіз ғой? Себебі біздің алдымызда қазір 21-ші ғасырдың жүйрік пойызы кетіп баратыр былай, зырылдап, көз ілеспейді. Сол жүйрік пойыздың вагондарында қандай үн бар десек, онда вагондарында Қазақстан жоқ, Ресей де жоқ. Олар мына дамыған мемлекеттер дүниесіндегі. Сонда биотехнология, нанотехнология, информационно-коммуникационная технология, космический технология. Міне, осылар шығып атыр. Осылардың саны ұлттық қорда көбейеді. Сонда революция, дүниежүзілік революция болады. Ол 25-ші жылға шейін шамаман солай. Міне сол біз 25-ші жылға шейін кетіп барған жүрік пойыздың соңғы вагонына мініп үлгеруіміз керек. Сол себептен қазір сана өзгеретін, сапа өзгеретін, психология өзгеретін уақыт келді. Мына жүрісімізбен қазір мен қорқам, ашығын айту керек. Мына 25 жылда осы жүрісіміз келе жатырмыз ғой. Егер осы жүріспен жүрсек, ештеңеге бір жетпейміз. Мен ашығын айтайын сізге. Бұл тек Қазақстанның мәселесі емес, дүниенің алдында тұрған нәрсе. Дүниесі қазір үлкен күйзелісте тұр. Кейде ертең не болатынын білмейсіз. Интернет ашып қараңыз, анында бұрқылдап жатыр, мында бұрқылдап жатыр. А сол уақытта Қазақстан өз орнын таба білу керек. Қытайда 1,5 миллиардқа жуық халық бар. Индияда 1 миллиардтан асты, енді 10 жылда Қытайда басып озады Индия. Сол жерде мен болдым, үш рет болдым. Қытайда да, Индияда да. Былай. Мен министрмін, мысалы. Әбісе бір лауазымды қызметтемін, бәрібір. Посолмын, мысалы. Мен орнымнан кетсем, жасым келіп, мені барлық жағдайым қалдырады. Тек министр деген должность болмайды менде. Менде кеңесші деген должность болады, консультант болады, советті басқартады. Бірақ менің потенциалымды ары қарай пайдаланады. 60, 70, 80-ге шейін пайдаланады. Маған қаражат береді, машина тұрады, бәрі тұрады. А бізде не? Бізде сіз 60 жасқа келесіз бе? Кеттіңіз. Әйел балалар 58 жасқа келе ме? Кетті. Ай, ол адам 70-80-ге шейін жұмыс істейді ғой. Мынандай потенциалы бар әлі. Қазақты алып шығатын жүр ішінде. Ана оларды біз пайдаланбаймыз ал. Біз ақылдымыз. Ана жас жігіттер отырады, интернеттен қарайды, есе Ресейді көшіріп алады, шетелді көшіріп алып әкеп береді, болды міне. Істейтін ісіміз. Ал сол жас жігіт өндірістің технологиясын біле ме? Мен 5 жыл завод істедім. Кейбіреулер ойлайды, Оразалы Сәбденов экономист, теоретик дейді. Жоқ, мен Свинцовый завод істедім 5 жыл. Агломерационный половинный цехтарды істедім. Мынадан екі тіс кеткен, мынадан екі бір тіс кеткен. Мен технологияның не екенін білем. Сол үшін де Абайды жазғанда мына Абайды экономика технологиямен біріктіргенім. Міне сол себепті айтайын дегенім, қазақтың әлі потенциалын біз пайдаланбай отырмыз. Сондықтан ішкі потенциал жеткілікті бізде. Соны пайдалануымыз керек. Зиялы қауым. Зиялы қауым дегенің Айтқан сөзді. Соның айтқан сөзін, ана отырған жоғарыда отырғанның бәрі зерделеп қарап іске асыру керек. А ол не сөйлейді деп қарамайды керек болатын болса. Қайта анау зиялы қауымы жүгіріп барып, артистіңіз болсын, ғалыңыз болсын, министрдің қолын алып қолын сүйуге даяр. Не деген сұмдық бұл? Ол деген сөз жаңағы бай қуаттылыққа байлап қойды соларды. Алатын айлығы титтай, келетті стипендия береді жазушыларға,
академиктерге стипендия дейді, сонымен бітті дейді. Сол тірлік пе екен? Керек жоқ ондай стипендияның ешқандай. Істеген ісін алсын, ұсынған жобаларын алсын. О, сол сізге стипендия. Ал біз бәріне бірдей. Оның ішінде мүмкін ішілікке салынып жүрген де бар шығар ішінде, түк істемей жүрген де, бірақ академик деген атағы бар. Ал жазушылар одағының мүшесі деген атағы бар. Ал қазір қоғам оның қандай үлесі бар? Ішінге белгісіз. Академик инновацияның не екендігінен хабары бар Ораза Асабден, ұлттық дәстүрді ұстанатыны Абайды білетіндігі бүгінгі хабарымызға аяқталуына қазақтың дәстүрімен мен арқылы көрерменге бата берумен аяқтасақ деген ұсыным бар. Әмин. Мен берейін бе? Енді бар арманым менің, бар арманым қазақ мемлекеті өркениеттің төріне шықса. Бірақ ол үшін аянбай бүкіл халық ел болып әркім еңбек ету керек. Еңбек етейік. Әумин.